ондай болатын болса бұл жерде тағдыр мәселесінде ажырасқан кезде ол өзінің тағдырына жасаған өзінің жаңағындай зияны жақсы болса пайдасы жақсылығы әлбетте қиянат жасауы да мүмкін дейсіз ғой ал жалпы және хабарласқан көрерменіміз бар ол кісіге жауап бере кетсеңіз сіз тікелей эфирде сұрақ сұрай беріңіз ассалаумағалейкум өкінішке орай байланыс үзіліп кетті мағұл біз жер бетіне алла тағала бізді жаратты жаратудағы мақсат не еді жаратудағы мақсат қасиетті құран кәрімде ұлы раббымыз өзі оған жауап береді шындығында мен адамдар мен жындарды өзіме ғибадат құлшылық жасау үшін жараттым деген қасиетті құран кәрімде оның тәпсірін айтады ибн аббас сияқты үлкен ғұлама сахабаларымыз айтады алла тағаланы тану үшін деген сияқты жаңағы тәпсірлеп айтқан илля ли абудун деп келеді ғой тек өзіме ғибадат құлшылық жасау үшін жараттым дейді алла тағаланы тану негізгі ең үлкен бұл дүниедегі адамзаттың жаратылу мақсаты бүкіл әлемді жаратқан өзін жоқтан бар етіп жаратқан ырыздық несібе бұйыртқан ұрпақ бұйыртқан бүкіл біздің мынау өмірдегі қимыл іс әрекетіміз жеп отырған ырыздық несібеміздің бәрін бұйыртып отырған онсыз ешқандай қозғалыс өмір сүру мүмкіншілігі жоқ болған алла тағаланы тану соған ғибадат құлшылық жасау сол алла тағалаға танып оған ғибадат құлшылық жасайтын болса сол негізгі мақсат ондай болатын болса өмір сүргенде де ол ең парасатты дұрыс адам болып өмір сүреді себебі шариғаттағы барлық бұйрықтардың барлығы адамды кәмілдікке жетелеу кәмілдікке үйрету дұрыс саналы өмір сүруге кемелдендіру бұндағы ғибадат құлшылықтардағы мақсаттардың астарындағы бұл жаңағы жерде өзіне құлшылық ету үшін жаратты деп отырсыз бұл жерде бүйтіп түсінсек бола ма құлшылық етеді бірақ енді көп адам мысалға әлгі бабаларымыз айтқан екен ғой екі рәкат бір сүннет басыңды жерге дүрсілдет деп жаңағы адам ештеңені білмей жатыр құлшылық қыл дейді екен деп жаңағы жерде мекке қыблаға қарап басын әлгі соқыр тәуіпке барып иде дегендей намазға жығыла беретін адам бар бірақ негізі өзіме құлшылық қылу үшін жараттым дегендегі мағынасы өзінің тек қана құдайдан басқа ештеңеге құл емес екендігін сезіну деген бір түсінік болуы мүмкін ба яғни алладан басқа ешкімге құл емеспін мен деп алланы өзін сөйтіп танытып құлшылық ету дегендегі жаңа ибн аббас радиаллаху анхудың тәпсірі яғни түсіндірмесі жаңағы аятқа алланы тану деп түсіндірген құлшылық ету деген өйткені үлкен ізгіліктің негізгі қайнар көзі басы ол алла тағаланы танудан басталады біздің қазақ атамыз айтады құдайдан қорықпағаннан қорық дейді сондықтан жаңағы адамның мына тағдыр мәселесіндегі мәселе болсын кез келген қандай да бір маңызды істердің барлығының жақсылықтың қайнар көзі ол алла тағалаға сенуден алла тағаланы дұрыс танудан оған деген сүйіспеншіліктен басталады демек мақсат негізгі жаратылу мақсат яғни құлшылық қылудан мақсат құдай тағаланы тану болып тұр содан кейінгі жаңағы сіз өзіңіз айтқан сияқты балгер бақсыларға көріпкелдерге сенуге шариғатымыз қатаң тыйым салады ондағы мақсат не жарайды сіз көріпкелге бардыңыз ол сізге мынау болады мынау болады мынау болады деп айтты ондай болатын болса адам және сөзімізді айттық қой барлық нәрсені өзі біліп тұратын болса өмірдің қызығы не қызыға алмайды адам мысалға үшін сіз ертең өлемін мен бір күні мынандай істейді екенмін бүйтеді екенмін дейтін болса онда өмірдің мәні қалмайды сондықтан өмірдің қызығы сонда ол ертең мынаған жетемін мынаған қол жеткіземін деген сияқты жаңағындай сол алданышпен сол үмітпен былайша айтқан кезде болуы оның ол да бұл өмірдің сәнін мәнін кіргізеді адамға үміт пен үрейдің арасы үміт пен үрей адамдардың бойындағы үміт өзінің әр адамның өзінің мақсаты бар өзінің бір армандаған арманы бар сол арманға қол жеткіземін деген сияқты жаңағындай үміттің өзі бұл өмірдегі жаңағындай мақсат қоя бір мақсат қойғызады адамға бұл өмірге жаңағындай талпынуға үйретеді ондай болатын болса сол тағдырдың өзін жасырып қоюының өзі адамды бұл дүниеге құлшындыру былайша айтқан кезде үмітін үзгіздірмеу деген мақсат бәрекелді рахмет хабарласқан көрерменіміз бар сіз сұрағыңыз сұрай беріңіз ассалаумағалейкум алейкум салам сізге бір сұрағым бар еді мен әлі үйлене алмай жүрмін даусыңызды сәл шығарыңқырап сөйлесеңіз жасым болса біразға келді әлі күнге дейін семья құра алмай жүрмін намаздамын иншалла 4 жыл болды енді бұл тағдырымда бар ма бір атадан жалғыз едім әкемнен де жалғызбын әкем де жалғыз болған енді не істесем болады енді қандай
келди, рахмат сурагыңызга. Сурак жалпы жана атадан, анамда, акемде жок, жалгызмын. Жанымда жок болсо, бираз гыйбадатта намаз кылып жүрөм, бирок бир жар ала алмадым, үйлөнө алмадым деп айтып отурсуз. Тагы маселе тагдырымда барма? Энди кайда солай болсун деп бекитип койгонма деп отур. Энди адам баласы жаңа айттык кой, үмүтүн үзүүгө болмайды. Бизде Алла Тагала Рабыбыз касиеттүү Куранда бир нече жерде мисал келтирип айткан. Мисалы үчүн Закария алейхиссаламды мисал келтирген. Картайган чагына дейин урпак болмады. Ибрахим пайгамбар. Ибрахим алейхиссаламды мисал үчүн. Сонда ал күдөрлөрүн үзбөй Алла Тагалага дуа жасады. Сонун баарлыгы. Сондан жаңагы адам баласы ал Алла Тагаладан күдөр үзбөй дуа тилеу керек албетте. Шын жүрөк менен Алла Тагаладан сураса, Алла Тагала оган берет. Содан кийин барып дұрыс түсінік қалыптастыру керек. Кей кезде адам баласы өзінің үйлене алмай жүруінің себептері де біз өмірде көп байқайтынымыз, дұрыс түсініктің қалыптаспағанынан да өзіне келтіріп отқан зияны да болуы мүмкін. Өйткені ол мындай бір сөз бар ғой. Таптаза ешқандай бір кіршіксіз дос іздеген адам доссыз қалады дейді. Ал егер сондай дос іздеп жүрген адам болатын болса, оның түсінігі дұрыс қалыптаспаған болып есептенеді, ол доссыз қалуына өзі кінәлі болады. Немесе жаңағындай көптеген жаңағы қателіктерге көз жұма білмеудің салдарынан да адам баласы өзіне келейін деп тұрған бақыттан жаңағындай махрум қалып қалуы мүмкін. Сондықтан бұл өмір болғаннан кейін кейбір мәселелер болады. Сіз адам 100% толық кәміл болмайды, ол кәміл тек Аллаға ғана лайықты. Ондай болатын болса, отбасындағы кейбір келеңсіздіктердің, немесе пайғамбарымыз айтқан, әйел адам деген қисық қабырға тәрізді. Оны түзетем десең сындырып аласың, сол күйінде пайдаланам десең пайдалана бересің деп отыр. Ондай болатын болса, сен белгілі бір оның кемшіліктеріне көз жұма білуің керек. Ал енді оның барлығын сен түзетем деп сындырып алатын болсаң, ажырасып кетіп жататын болсаң немесе, онда өзің кінәлісің. Сол сияқты жаңағындай бауырларымыз, ол мен ойлаймын, жаңа бауырларымыз өзі дұға жасаса, содан кейін бар ислами ілімі бар имамдардан, сондай жаңағы үлкен ұстаздардан. Әлбетте бұл тұрғыда келгенде біз айта кетеміз, ресми жаңа Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында тіркеуде болған, өйткені әртүрлі ағымға кетіп қалмас үшін сондай бір адамдардан жаңағы ақыл кеңес сұрап алса дұрыс қой деп ойлаймын. Өйткені бір теледидарда айту арқылы бүкіл мәселені шешу мүмкін емес. Ол неге солай болып тұр? Кейбір мәселелерде көп жағдайда біз тағдырымызда өзіміздің бір қателіктерімізден, өзіміздің жаңағы бір нәрсені дұрыс істемеуімізден сол нәрсенің бүлінген кезде оның қателігін басқадан іздеуге тырысып жатамыз. Біз өзімізден іздеуге тырыспаймыз. Өзімізден көрмей, иә. Біздің ата-бабаларымыз айтады, жақсы адам қатені өзінен іздейді, жаман адам өзгеден іздейді деген сияқты. Жаңағындай сахабалардың барлығының бойындағы болған ұлы қасиет, ол қандай да бір біреумен ренжісіп қалсын, өзі мейлі дұрыс болып тұрса да, мен осы жерде үндемей қаласағанда бұндай даудамайға, ренжіске бармаған болар ма едік деген сияқты, түсініспеушілікке жол бермеген болар ма едім деген сияқты, жаңағындай өзінің бойындағы кемшіліктерді жоюға тырысып отырған. Ондай болатын болса, біз көп жағдайда өмірдегі болатын әртүрлі кеңеңсіздіктің жағдайын өзіміз соған жеткізіп аламыз да, соның қатесін өзімізден емес басқаға итермелеп, содан іздеуге тырысып жатамыз. Бұл да біздің тағдырымызға келтіретін үлкен бір зиянды істердің бірі. Бәрекелді, рахмет, хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Сіз тікелей эфирде сұрағыңызды сұрай беріңіз. Алло. Алло. Я саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Жұма күнгі қасиетті күніңіз мүбәрәк болсын деймін. Әмин. Мен мына кісіден сұрайын деп отырғаным, көп осы жас аналар бала көтере алмай жатады. Соны айтып жатады, енді біз асқанмен Алла тағала асықпайды ғой. Соны дем салдырса, жаңа мешіттерге барып, соны көп пайдасы тиеді. Осы қаншалықты рас екен? Сау болыңыз. Жақсы, рахмет, бәрекелді. Енді жаңағы пайғамбарымыздың мысалын келтірдім. Адам баласы өзі Алла тағаладан еш уақытта өмірінің соңына дейін күдерін үзуге болмайды. Лә тақнату мин рахматиллах деп қасиетті Құран кәрімде ұлы Рабымыз біздерге өсиет қылып міндет қылған, яғни Алланың рахматынан еш уақытта күдер үзбеңдер деген. Сондықтан жаңағы Сара анамызда мысалға 90 жастарға келген кезде ұрпақ сүйіп жатқан, оған таң қалған өздері, сол сияқты жаңағы адам баласы бәрі Аллах тағалаға жеңіл, қолдан келгенше ізгілік жасап, адамдарды қуантып, қолдан келгенше бір жаңағындай жақсылық жасаумен Алла тағаладан сұрайтын болса, Алла тағала дұға тілектерін қабыл қылады, береді иншалла. Ал енді ол біздің тағдырымызға бәлкі де жазылмай қалған жағдай болатын болса, мұсылман адам оған сабырлық қылады.
Бірақ ол біздің тағдырымызда жазылып тұр ма, жазылмай тұр ма, біз оны тағы біле алмаймыз. Ондай болатын болса біз дұға тілейміз, Алла Тағаладан үміт етеміз. Күдірізбейміз. Күдірізбейміз. А біз Алла Тағаладан дұға тілеп, тілек тілегенде оның үлкен-үлкен шексіз сауабын көреміз. Бұл дүниеде де, ахиретте де оның сауабын көреміз. Содан кейін біз дұға тілеген кезде, әсіресе мына жаңа ұрпақ тілеген кезде, маған ұрпақ бере гөр, ұрпақ бере гөр, немесе ананы бере гөр деп тілейміз де, оның хайырын, берекесін сұрамаймыз. Өйткені көп ұрпақ сұрап алдың, сол тілеп алған ұрпағың өзің кейін бетінен алып отыратын болса, жаңа өзіңді бақытсыз болуға душар қылатын болатын болса, Құдай сақтасын, ол үлкен қасірет. Ондай болатын болса, біз я Алла Тағала бізге жақсысын бере гөр, бізге абзалын бере гөр, хайырлысын бере гөр деп тілеп сұрап үйренуіміз керек те. А ол да біздің тағдырымыз үшін де, тағдырды түсінген адам үшін ол да бір маңызды істердің бірі. Тағдырды түсінген адам оны тереңнен түсінеді. Кейбір адамдар үй сұрайды. Үй бере гөр, Алла үй